Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Лоссерталесті қабылдады. Кездесу барысында Астанада Экспо 2017 көрмесін ұйымдастыру мәселелері, соның ішінде тіркеу құжаттамасын дайындау процесі талқыланды. Елбасы: «Біз Экспо көрмесін өткізудегі әлемнің көптеген мемлекетінің үздік тәжірибесіне талдау жасадық. Осыған байланысты біз үшін көрмені өткізу елімізге қандай пайда әкелетіні және ол аяқталғаннан кейін не болатыны ерекше маңызды. Бұл мәселе көптеген азаматтарымызды толғандырады. Біз құрған инфрақұрылым өз қолданысын тауып, елордамызға және барша елімізге пайдасын тигізу үшін қолдан келгеннің барлығын жасауға тиіспіз», деді. Өз кезегінде Висенте Лоссерталес Экспо 2017 көрмесін өткізуге даярлық жасау жөнінде Қазақстандағы қызметтің жеделдігі мен тиімділігіне тоқталды.